Владимир Ильич Ленин большевиктер партиясының негізін салушы, кеңестік мемлекет және саясат қайраткері. 1917 жылғы Қазан төңкерісінің бас ұйымдастырушысы және жетекшісі. Мыңдаған публицистикалық мақалалардың авторы және әлемдегі алғашқы социалистік мемлекет Кеңестік социалистік республикалар одағының негізін қалаушы. Сондай-ақ оның кесенесі және саңырауқұлақтармен байланысы белгілі. Владимир Ильич Ленин. Шынаты Ульянов. 1870 жылы 22 сәуірде Симбирск қаласында, қазіргі Ульяновск деп аталады, Симбирск губерниясының мемлекеттік мектептерінің инспекторы Илья Николаевич Ульянов пен Мария Александровна Ульянованың отбасында дүниеге келген. Болашақ революция жетекшісінің әкесі шаруалардан шыққан және нақты мемлекеттік кеңесші дәрежесіне дейін көтерілген тұқым қуалайтын дворяндықты алды. Владимирдің 5 ағасы мен әпкесі болды. Александр мен Анна, Ольга, Мария және Дмитрий ең кішісі. Тағы бір ағасы мен әпкесі туылғаннан кейін көп ұзамай қайтыс болды. 1886 жылы Владимирдің әкесі миына қан кетуден қайтыс болды. 1887 жылы Ульяновтар отбасында жаңа қайғылы оқиға болды. Владимирдің үлкен ағасы Александр Санкт-Петербург университетінің физика-математика факультетінің студенті император Александр үшіншіге қастандық жасауға қатысқан үшін тұтқындалып, көп ұзамай дарға асылды. Александр Ульяновтың өлімі Владимирдің өмір жолына елеулі әсер етті деген кең таралған көзқарас бар. Сол 1887 жылы ол Қазан университетінің заң факультетіне оқуға түсті, бірақ бірнеше айдан кейін ол студенттік толқуларға қатысты. Сондықтан ол тұтқындалып шығарылды және Қазан маңындағы ауылдағы анасының иелігіне жер аударылды. Сол кезде Ульянов полицияның бақылауында болды. 1888 жылы Владимирге Қазанға оралуға рұқсат етілді. Ал 1890 жылы Санкт-Петербург университетінің заң факультетінің толық курсына сырттай емтихан тапсыруға рұқсат алды. 1891 жылы ол дипломын алды. Келесі 2 жыл Самарада Ант адвокатының көмекшісі болып жұмыс жасады. Ал 1893 жылы Санкт-Петербургке көшіп, технологиялық институттың студенттерінің маркстік үйірмесіне кіреді. Лениннің өзі Самарада өзін марксист ретінде түсінгенін айтты. Марксистер коммунистік революцияның басты міндеті деп санаған. Ал қазірдің өзінде Санкт-Петербургте ол заңды марксистер мен либералдық популистер арасындағы дауға қосылып, жергілікті марксистер арасында алға жылжыды. Соңғысы социализмге бейбіт реформалар арқылы өтуді жақтаса, Ленин оларды революциялық дәстүрлерден алшақтап кеткені үшін сынады. 1895 жылы сәуірде шетелге сапарында Ленин Швейцарияда еңбекті босату тобының мүшелерімен кездесіп, ол орыс марксистерінің жетекшісі Георгий Плехановпен кездесті. Соңғысын ол өзінің ұстазы санаған. Ресейге қайтып оралған Владимир Ильич алғашқы отандық марксистік ұйым жұмысшы табын азат ету үшін күрес одағын құруға қатысты. Сол 1895 жылы Ленин тұтқындалып, 1897 жылы 1 жыл түрмеде болған соң Сібірге жер аударылды. Онда ол әріптесі Надежда Крупскаяға үйленді. Неке бұл жер аударылғандағы жалғыз жетістік емес еді. Ленин Ресейдегі капитализмнің даму кітабын жазу жұмысын аяқтады. Онда ол капиталистік прогресс пролетариат пен буржуазияның таптық күресіне ғана ықпал етеді деп дәлелдеді. 1900 жылы жер аударылғаннан кейін Ленин Швейцарияда, Ұлыбританияда және Германияда өмір сүрген. Айтпақшы, ол Ленин бүркеншік атын 1901 жылы ғана қолдана бастады. Ол өзінің Искра Астыртын революциялық газетіне мақалаларының біріне осылай қол қойды. 1903 жылы Ленин Брюссельде және Лондонда Ресей социал-демократиялық жұмыс партиясының 2-ші съезіне дайындалып, оған өзінің партиялық бағдарламасын жазды. Дәл осы съезде партия большевиктер мен меньшевиктер болып екіге бөлінді. Біріншісі Ленинді қолдаса, екіншісі Юлий Цедербаум Мартовтың басшылығымен оның бағдарламасына қарсы шығып, жалпы самодержавиеге қарсы күрестің жұмсақ әдістеріне шақырды. Содан кейін Лениннің өзі бөлінуді социал-демократияның революциялық және оппортунистік болып бөлінуінің тікелей және сөзсіз жалғасы деп бағалады. Кейінірек большевиктер мен меньшевиктер арасындағы күштер
арақатынасы үнемі өзгеріп отырды. 1905 жылы қарашада Владимир Ленин Ресейге оралды. Император 2 Николай мемлекеттік тәртіпті жақсарту туралы манифестке қол қойғаннан кейін көп ұзамай азаматтарға ар-ождан, сөз, жиналыстар мен бірлестіктер бостандығы, жеке бас бостандығы берілді. Сол манифест болашақ мемлекеттің Думаның өкілеттерін кеңейтіп, самодержавияны шектеді. Ленин Санкт-Петербургке орналасып, онда Новая жизнь газетінің редакциясын басқарды. 1905-7 жылдардағы революция кезінде Петербург большевиктер комитетінің басшысы қызметінде атқарып, үкіметпен қарулы қақтығысқа шақырды. Бірақ 1906 жылы Ленин Финляндияға кетті. Ал 1907 жылдан бастап ол қайтадан Еуропаны аралады. Ол Францияда, содан кейін Австрия мен Венгрия және Швейцарияда тұрды. Осы жылдар ішінде Ленин РСДРП істеріне екінші интернационалдың қызметіне белсенді қатысуды, революциялық күресті күшейтуді жақтаған еуропалық социал-демократиялық партиялардағы солшыл топтар мен жекеленген социалистерді қолдауды жалғастырды. Мәні бойынша ол Еуропадағы саяси өмірге араласты. Тіпті Парижден алыс емес жерде большевиктер партия мектебін ұйымдастырып, Ресейде күнделікті заңды большевиктік Правда газетінің шығуын ұйымдастыруға қол жеткізді. Жалпы барынша жұмыс жасады. Бірінші дүниежүзілік соғыстың басында Ленинді Австрия билігі тұтқындады. Олар Ресейге тыңшылық жасады деген күдікке ие болды. Көп ұзамай ол жергілікті социал-демократтардың көмегімен босатылды. Олар Ленинді Ресей империясындағы монархияның жауы деп түсіндірді. Содан кейін Ленин Швейцарияға көшті. 1917 жылы ақпан төңкерісі басталғанын және Николай II тақтан бас тартқанын білген Ленин Ресейге баруға дайындалды. Ол саяси эмигранттарға арналған арнайы вагонмен сәуір айында Германия арқылы туған еліне жетті. Қайтып келгеннен кейін Ленин көп ұзамай өз жақтастарымен сөйлесті. Ол большевиктік стратегияның негізгі ережелерін айтты. Олар көп ұзамай сәуір тезистері деп аталды. Оларда ол сонымен бірге уақытша үкіметті кеңестердің пайдасына биліктен айыруға, оның құрамына әртүрлі социалистік партиялардың өкілдері кірді. Коммунистік партия атауын қабылдауға және ақырында социалистік революцияны бастауға шақырды. 1917 жылы шілдеде большевиктер уақытша үкіметті құлатпақ болды. Бірақ сәтсіздікке ұшырады. Қарсыластар Ленинді бүлік ұйымдастырды деп айыптады. Ол қайтадан Финляндияға қашып кетті. Бірақ қыркүйектің соңында ол қайтадан Петроградқа келіп, қарулы төңкеріс жасады. Ол қазан төңкерісі ескі календарь бойынша 24-25 қазанда болды, немесе жаңа стиль бойынша 6-7 қараша. Мүмкін шатасып жатқан шығармын, кешіріңіз. Уақытша үкімет құлады. Билік большевиктердің уақытша үкіметі Ленин басқарған халық комиссарлар кеңесіне өтті. Олар көп ұзамай Мәскеуге көшіп, Кремльді басып алды. Азамат соғысы жылдары. 1918 жылы елде азамат соғысы басталды. Халық комиссарлар кеңесі құрылғаннан кейін дерлік барлық социалистік партиялардың өкілдерінен үкімет құруды талап еткен. Уақытша үкіметті жақтаушылар да, теміржолшылар да, кәсіподағының бүкілресейлік атқару комитетінің өкілдері де большевиктерді биліктен кетіргісі келді. Ақырында Ленин мен оның серіктері Ресейде бір партиялық диктатура орнатты. 1918 жылы қаңтарда шақырылған құрылтай жиналысы таратылды. Революциядан кейінгі бірінші жылдың барлық негізгі шешімдерінің артында Ленин тұрды. Ол 3000-нан астам жарлыққа қол қойды. Олардың көпшілігін өзі дайындады. Лениннің өзі сол кезеңдегі кеңес мемлекетін ештеңемен шектелмеген, ешбір заңмен шектелмеген, ешбір ережемен мүлде шектемейтін, тікелей зорлық-зомбылыққа негізделген билік деп сипаттады. Осы уақытта 1918 жылы наурызда Ленин Германиямен, Австрия-Венгриямен және Түркиямен жеке Брест-Литовск шартына қол қоюға қол жеткізді. Осылайша Ресей Балтық жағалау елдерінен айырылды.
Беларусь Псков губерниясының бір бөлігі және Закавказье Украина Халық Республикасының тәуелсіздігін мойындады және Германияға 6 миллиард рубль өтемақы төлеуге қарыз болды. 1918 жылы қарашада Германия соғыста жеңілген кезде кеңес өкіметі келісімді бір жақты тәртіппен бұзды. Ал 1918 жылы мамырда Ленин РСФСР азық-түлік диктатурасын енгізді. Бұл соғыс коммунизмнің басталуын білдіреді. Елде барлық еркін саудаға тыйым салынды. Шаруалардан артық өнім алына бастады. Өкіметтің шешімі бойынша әртүрлі материалдық игіліктер бөлінді. Қызыл террор. Азамат соғысы кезінде елде мемлекеттік террор немесе қызыл террор деп саналатын саясатты жүргізілді. Большевиктердің саяси қарсыластары да, оларға адал емес топтар да, зиялы қауымнан бастап казактар мен дін басыларына дейін оның құрбанына айналды. Қызыл террордың бір себебі Ленинге жасалған қастандық болды. 1918 жылы 30 тамызда Мәскеудегі Михельсон зауытының ауласында бірнеше рет оққа ұшты. Төңкерісші Фанни Каплан кінәні өз мойнына алды. Бірнеше күннен кейін ол сотсыз атылды. Жаңа экономикалық саясат және КСРО. Азамат соғысында большевиктер жеңіске жетті. 1922 жылы Ресей халық шаруашылығын тізе бүктірді. Ел ұйымдаспаушылықтан, жұмыссыздықтан, аштықтан және жұмысшылар, солдаттар мен шаруалар арасында наразылықтан зардап шекті. Жағдайды сақтау үшін Ленин соғыс коммунизмін жойып, жаңа экономикалық саясатты әйгілі НЭПті енгізді. Жеке сауданы елге қайтарды. Сонымен бірге Ильичтің жолдастары мұны дүниежүзілік революцияның мүдделеріне опасыздық сеп санады. Сонымен бірге Ленин большевиктердің билігін нығайтуға ұмтылды. Ол барлық оппозицияға, тіпті Ресей коммунистік партиясындағы фракцияларға да тыйым салды. 1922 жылы желтоқсанда Лениннің арқасында әлемдік саяси картада жаңа федеративті мемлекет Кеңестік социалистік республикалар одағы пайда болды. Одақ құрылғаннан кейін Лениннің өзі халық комиссарлар кеңесін, сондай-ақ КСРО еңбек және қорғаныс кеңесін басқарды. 1922 жылы мамырда Владимир Ленин инсульт алды. Ол Мәскеу түбіндегі Горькийде бірнеше ай бойы қалпына келуге мәжбүр болды. Ленин жұмысқа қазан айында ғана орала алды. Бірақ желтоқсан айында ол тағы да миына қан құйылып, ел мен партияны басқарудан іс жүзінде зейнетке шықты. 1923 жылы наурызда Ленин аурудың тағы бір өршуіне тап болды. Ал 1924 жылы 21 қаңтарда Горькийдегі резиденциясында қайтыс болды. Кейін оның денесі мумияланып, Мәскеудегі Қызыл алаңдағы мавзолейге қойылды. Ол әлі де бар.